Яху аккаунттарын бұзды деп айыпталған Қазақстан тумасы Канада азаматы Кәрім Баратов өз кінәсін мойындады. Оның заңсыз әрекетінен америкалық интернет-компания 350 миллион доллар шығынға батқан. Осы іске қатысты 22 жастағы жігіт ақштың Сан-Франциско сотында тергеліп жатыр. Оған қарсы үкім ақпанның 20-сында жариялануы мүмкін. Кәрім Баратов биыл наурызда ақш үкіметінің талабымен Торонтода қамауға алынып, кейін Құрама Штаттарға экстрадицияланды. Ол Қазақстан Канадаға 2007 жылы кеткен.